Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін бізде Toyota Avensis 2013 жылғы 300R деген мотор, 2 көлемі. Күрделі капремонт жасаймыз. Алдымен моторымыз бұзып тастадық. Полностью моторымыз таза, жақсы екен. Коленвалымыз жақсы, оған тиіспейміз. Мінекей блогымыз тұр. Гизеларының міне юбкасынан задир кеткен екен. В общем, расточкаға жібереміз токырға. Блогымыз токырдан келді. Поршындарын ақытынып салып отырмыз. Гизелардың хондары бәрі әп-әдемі күшті істеп берді токырымыз. Мінекей головкамыз тоже полный капремонт өтті. Притирка жасап, сальниктарын ауыстырып, маслосъемный шуып тазалап, әдемі ғой осылай барлық детальдерін жылтыратып жинап жатырмыз. Моторымызды жинап болдық. Тап-таза су жаңа мотор болып шықты. Енді орнына саламыз. Моторымызды орнатып жинап болдық. Ал енді бисмиллах деп холодный запуск. Машалла. Енді қызыр тексеріп көреміз. Мінекей кезекті көлеміз капремонттан сәтті өтті. Моторымыз сағат сияқты сылдап әдемі жұмыс жасап тұр. Қазір гаражға кіргеннен түсіп болса, өз көлік кезінде тапсыратын боламыз. Егер де сіздің көліктеріңізде қандай да бір ақау болса, бізге хабарласыңыздар.